Амели, бұл не, сабын көпіршіктері ме? Иә, кел, үрлейміз бе? Әрине, сабын көпіршіктерін сондай жақсы көремін. Сен үресің, ал мен оларды қағып алып жарамын. Жарайды. Онда ашамын, ал сен қағып ал. О, тамаша! Амели, ал сен сабын көпіршіктерінің бірнеше ауа қабатынан тұратын білесің бе? Жоқ, шынымды айтсам, бұл туралы ойланбаппын. Бұндай көпіршіктерді бірнеше жыл бұрын да үрген. Археологтар Помпей қаласын зерттегенде жер астынан ғимарат қабырғасында болған суреттер ішінен осы сабын көпіршіктерін үріп жатқан балалардың бейнесін тапқан. Бұл суреттерге бірнеше мыңдаған жыл болған. Мәссаған, демек сол кездің өзінде-ақ сабын болған ба? Иә, солай. Көпіршіктердің тез жарылатын білесің ғой, иә? Алайда ағылшын өнертапқышы Джейм Дюар эксперимент жасаған. Ол сабын көпіршіктерін түтікшеге салып консервілеген. Нәтижесінде сабын көпіршіктері бір ай сақталған. Тамаша! Қайталап көру керек екен. Мен де соны байқап көргім келеді. Бір физик өзінің сабын көпіршігін құтыға салып сақтаған кезде 340 күн тұрған екен. Мәссаған! Ал ғалымдар басқа да тәжірибелер жасаған ба? Сабын көпіршігі ғалымдарды әрқашан қызықтырған. Себебі бұл құбылыс көптеген жаңалықтарды ашуға көмектесті. Мысалы, газдарды тасымалдауға арналған термостар мен баллондар ойлап табылды. Архитекторлар көпіршіктің сфералық формасын зерттеп, құрылыста пайдалана бастады. Иә, кішкентай шар мұндай жаңалықтарға арқау болады деп кім ойлаған? Осы сабын көпіршіктерінің арқасында медицинада да жаңалықтар болды. Көпіршіктерді қатыру арқылы тірі организм дене мүшелерін қалай қатыруға болатынын ойлап тапқан. Мәссаған, бұл сабын көпіршіктерінің жұмбақтары көп екен ғой. Амели, енді менің кезегім. Мен үремін, ал сен қағып аласың. Балалар, сендер музыкалық әуен тыңдайсыңдар ма? Жақсы, ал мына жерден балалар не көріп тұрмыз? Бұл музыкалық ноталар. Музыкалық ноталардан музыкалық әуендер құралады. Ал музыкалық ноталар неше болатынын білеміз бе? Балалар, ноталардың саны 7. Мүмкін қайталап өтерміз. До, ре, ми, фа, соль, ля, си. Неше нота болды? 7. Жақсы балалар, жарайсыңдар. Балалар, енді әрі қарай келесі суретке қараймыз. Бұл жерде әдемі қызғалдақ гүлдері өсіп тұр екен. Бірақ қызғалдақ гүлдерінде сандар жетпейді екен. Сол сандарды табайық. Бірінші балалар қарайықшы. Қандай сан көріп тұрмыз? 3. Дұрыс айтасыңдар. Ал 3 болу үшін біз бірге қандай санды қосамыз, балалар? Кәне ойланайық. Дұрыс айтасыңдар, балалар. 2 санын қосамыз. Кәне, осыны енді цифрмен жазайықшы. 2-ге қосамыз 1-ді, тең болады бізде 3. Жақсы балалар, жарайсыңдар. Келесі қызғалдақ гүлімізге қарайық. Қандай сан көріп тұрмыз? 5. Жақсы балалар. Ал 5-ге біз 5 санын алу үшін 2-ге қандай санды қосады екенбіз? Кәне, бәріміз ойланайық. Таптық па, балалар? Жақсы, жарайсыңдар. Дұрыс айтасыңдар. 2-ге біз 3-ті қосамыз. Сонда біз 5 деген санды аламыз. Тамаша, әдемі жазамыз, балалар. Бірге қайталап отырамыз. Келесі қызғалдақта бізде 4 саны. Және 3-ке қандай санды қоссақ 4 болатынын табуымыз керек. Әрине, балалар, бұл оңай ғой. 3-ке 1-ді қоссақ 4 болады. Бұны сендер өте жақсы біледі деп ойлаймын. Келесі балалар, соңғы қызғалдақ гүлімізге қарайық. Қандай сан көріп тұрмыз? 6. Енді балалар, сұрақ белгісінің орнына қандай санды қоямыз? Бәріміз бірге ойланайық. Таптық па? Жақсы балалар. 4-ке біз 2-ні қосамыз. Сонда бізде 6 деген сан шығады. Балалар, қызғалдағымыз әдемі болып жайқалып өсті. Енді балалар, кәне, осы қосылғыштардың
тағы да бір рет компоненттерін атап шығайық. Қайталаймыз. Дайынбыз ба? 2 дегеніміз бізде бірінші қосылғыш, 1 дегеніміз бізде екінші қосылғыш, ал 3 ол қосындының мәні. Дұрыс айтасыңдар. Қайталаймыз. Қосылғыш, қосылғыш, қосындының мәні. Қосылғыш, қосылғыш, қосындының мәні. Тағы да бір рет қайталаймыз. Қосылғыш, қосылғыш, қосындының мәні. Жақсы балалар, жарайсыңдар. Бүгін біз көп нәрсені білдік деп ойлаймын. Қандай қызық! Керемет! Ратмир, ал сен ең үлкен сабын көпіршігі қандай екенін білесің бе? Негізі сабын көпіршіктерін жасаудан бірнеше рекордтар болған. Алан Маккей 32 метрлік ең үлкен сабын көбігін жасаған. Ал Фен Янг 48 метрлік сабын көпіршігінен ең ұзын қабырға жасаған. Сэм Хист болса өзін осы сабын көбігінің ғалымы деп атаған. Ол өзінің сабын қабына 50 адамды сыйғызған. Мәссаған, 50 адамды бір қаптама? Иә, бұл түк емес. Одан кейін 181 адам, сосын 275, содан соң 374 адамды сыйғызған. Алайда бүгінгі күннің жаңа рекорды 414 адам. Әрине, бұл өзгеріп кетпесе. мәссаған, мына сандардан басым айналып кетті ғой. Айтпақшы, математиканы қайталасақ қалай қарайсың? Жарайды. Мына сөреде 4 зат тұр. Бұл 6 болу үшін қанша затты қосуымыз керек? Жауабы 2. 4 қосу 2 тең болады 6. Сөреде 2 кітап тұр. Ол 5 болу үшін қанша кітап қосуымыз керек? Оп-оңай. 3 кітап қосуымыз керек. 2 қосу 3 тең болады 5. Міне, қайталадық. Тамаша. Ратмир, біз де осы көпіршіктерге эксперимент жасайықшы. Қуана. Балалар, ал сендерге сабын көбігі ұнай ма? Сендер онымен не істейсіңдер? Қане, бізбен бөлісіңдер. Сау болыңдар.